Бисмиллах, баршаңызға ассаляму алейкум рахматуллахи баракатух. Бүгінгі шығарылымда сіздерге товарный бизнес туралы айтқым келеді. Товарный бизнеста алғашқы миллион табуға болатын жолдарды көрсеткім келеді. Енді мен әр шығарылымда әртүрлі салалар туралы айтып жатырмын. Бұл жерде кәсіп бастау туралы болғаннан кейін товарный бизнес деген болады, қызмет сату деген болады, немесе инфо өнім сату болады. Бұл да бір тұлғалық дамулардың бірі болып табылады. Ең бірінші өте оңай бұл товарный бизнес деп айтады дедім. Себебі мен өзім инфобизнеста, қызмет көрсетуде, услугада таппаған табысты осы товарный бизнеста таптым. Бір жылда 1 миллиард 280 миллионға дейін осы товар оборот жасаған кәсіпкер ретінде сіздерге бөліскім келеді. Жалпы ең бірінші товарный бизнеста алғашқы миллион жету үшін дұрыс стратегия керек. Миллион деген нәрсе қазір бір өте, білмеймін, бәрі миллион тап деп кетті ғой, өте оңай нәрсе сияқты болып қалды. Бірақ дегенмен де ол үшін де дұрыс стратегия болмаса, миллион табу мүмкін емес. Шын айту керек та, оның бір стратегия болу керек. Болмаса біреулер дайын стратегияны алып жасай салады. Бүгін мен сіздерге дәл сол дайын стратегияны беремін Алланың қалауымен. Сіз де сол қадамдарды жасау арқылы нақты алғашқы товарный бизнестағы табысыңызды таба аласыз. Бұл енді товарный бизнес дегеніміз физикалық өнімдерді сатып, пайда табуға негізделген кәсіп түрі. Сіздің товарды көрсетіп. Товарный бизнеста сатылым өте жоғары болады. Неге? Себебі бұл адам товарды қолында ұстап қалады. Ол товар оған пайда алып келеді. Ол шығарған ақысына товарды пайда алып келмесе де, тіпті енді біз әртүрлі товарларды көріп жүрміз ғой, зерттеп жүрміз, нарықты деген сияқты. Сол төлеген ақшама қолыма бір нәрсе қалды деп қабылдайды адамдар ше. Товарлық бизнесте бірнеше бағыт болуы мүмкін. Ол дегеніміз интернет дүкен, мысалы онлайн дүкендер, офлайн дүкендер, немесе маркетплейстар. Маркетплейстар ол Каспи, Вайберс, Озон деген сияқты. Дәл осы маркетплейстарда осындай бір бағытта, әртүрлі бағытта сатуға товарды болады. Ол үшін дұрыс таңдау жасау керек. Товарды дұрыс таңдау керек, маркетинг дұрыс болу керек және логистика маңызды. Себебі, мысалы, товар әр қалаға кетуі мүмкін, әр ауданға, ауылға кетуі мүмкін. Соның барлығын жеткізілуге қамтамасыз етілу керек. Мен сіздерге бір миллионға жетудің алғашқы негізгі 5 қадамын айтып кеттім. Енді әр жерде әртүрлі қадамдар айтып, нақты сол қадамдарға тоқталып жатырмын. Ол сіздерге нақты табыс алып келетін дүниелер, егер жасайтын болсаңыздар. Алғашқы миллион табу үшін біріншіден дұрыс товарды таңдау керек. Дұрыс ниша. Бұл мынандай товар мүмкін, мысалы, күн жылынып келе жатыр, сырт киімдер, қыс болып келе жатыр, эко-шубылар, жаз келе жатыр, ертең бассейндер, купальниктер деген сияқты дұрыс товар таңдау керек. Екіншіден, сату платформасын таңдау керек. Ол товарды сіз қай жақта сатасыз? TikTokта ма, Instagramда ма, Каспиде ма деген сияқты. Себебі бізден товарды алатын жандар әртүрлі площадкада сатады. Олар Каспиге де қояды, олар Инстаграмда да сатады, олар TikTokта да сатады. Үшіншіден, маркетинг стратегиясын жазу керек. Міндетті түрде. Қалай сатылады, қанша теңге, қалай жасалады, қандай креативтер түсіріледі деген сияқты. Төртіншіден, клиентпен жұмыс жасау. Бұл өте маңызды часть деп айта аламын да. Бесінші, масштабтау және жүйелеу. Енді көп адам кәсіп бастаған кезде алғашқы миллион таптың ба, болды, содан кейін таба алмай қалады негізінде ше. Егер сен соны осы 5-ші қадамды масштабтауды және жүйелеуді ойластыратын болсаң, осы нәрсе сенде қаралатын болса, уже бизнесіңіз тұрақты дамитын болады. Ол сізге тұрақты табыс алып келіп тұратын болады. Мысалға, ең бірінші қадамға тоқталайыншы, дұрыс товар таңдау. Бұл сұранысы бар, бәсекелестікке қабілетті, пайдасы жоғары өнім болу керек. Мен өзім TikTok стримда 25 миллионға продаж жасадым. Ол жерде мен эко-шубы саттым. Ол және 2024 жылы сентябрьде. Тіпті осы таңдаған товардың қай мезгілде сатылатыны басты фактор болып табылады. Себебі көп адамдар эко-шубыны ноябрьде, декабрьде сатып қадалып қалды. Неге? Себебі сол уақытта уже продажы азаяды. Сен алдын ала нарыққа ұсынысты жасап қою керексің. Вот осындай бір нишаны таңдайсыз, және ол таңдаған нишаның табысы жоғарырақ болу керек. Яғни сенде маржасы көп қалу керек қой. Товардың өзінің бағасы бар, логистикасы бар, және нарықтағы бағаны ескеру керексіз. Мысалға, мен таңдаған эко-шубылар нарықта 30-40 мыңнан сатылып жатыр. Оптың бағасы. Қазақстанда оптың бағасы 30-40 мың теңге болды. Мен енді ол товарды тікелей заводтан алып келдім. Біз өзіміз Қытайдан тікелей заводпен жұмыс жасайтын болғаннан кейін, оптың бағасы маған доставкасымен бірге 8 мыңға шықты.
Мен оны 30.000 теңгеге саттым. Бірақ оптым бағада бір штукты алуға мүмкіндік бердім. Яғни уже мен маркетингті дұрыс қалыптастырдым. Таңдау да дұрыс жасадым және маркетинг қалыптастырдым. Енді осы товарды таңдадым, бағасын шығардым, логистикасы, себестоимостын және нарықта бағасын біліп алдым. Келесі сату платформасын таңдау. Бұл интернет дүкен онлайн сатасың ба, маркетплейста сатасың ба, әртүрлі әлеуметтік желіде сатасың ба, әлде офлайн магазинде сатасың ба. Қай жерде сататыныңды, сенің клиентің қай жерде отырғандығын анықтау керексің. Мысалға, мен 2024-те TikTok стриммен сату хит болып жатырған кезде мен TikTok стриммен сатуды таңдадым. Осы сатудың алаңын таңдау керексіз. Инстаграмда сатасың ба, Вайберде ма, Каспиде ма деген сияқты. TikTokмен сатам дедім, себебі қазір 2025-те хит болатын сала, сол кезде мен білдім TikTok екен, және мен оны Қытайға барып офлайн $12.800 оқыдым. Яғни кәсіпкер всегда даму үстінде болу керек деген әр сөзіме, менің әр ісіммен дәлелдеме көріп отырсыздар. Мен осы кәсібімді дамыту мақсатында Қытайға барып офлайн оқып келген және жалғыз қазір Қазақстандағы сертификатталған Ванхун маманымын. Сол TikTokпен сатамын дедім. Үшінші қадам бізде маркетингтік стратегия жасау. Бұл жерде сату жүйесін құрастыру үшін жарнама мен маркетингті ойластырып қою. Қалай жарнама жасайсыз? Жарнамасыз тауар сату өте қиын. Сол себепті бұл жарнаманы міндетті түрде ұйымдастыру керек. Таргетке ақша салу, контент жасау, видео түсіру, блогерлермен жұмыс жасау деген сияқты. Енді қазір блогерлермен жұмыс жасау аса бір қатты актуальны емес. Себебі уже блогерлердің де аудиториясы шаршаған. Даже блогерлер жоқ, андай сапасына қарап, бір керек па, ол менің аудиторияма деп аудиториясына жаны ашитында, енді адамдар көп деп айта алмаймын мен. Себебі өзім білетін болғаннан кейін да. Мен өзімде блогерлерге көп ақша беріп, жарнамаға аузым күйген жандардың қатарында болғаннан кейін айта аламын да. Сол себепті мен TikTokпен сатам дедім, және TikToктың стримға адам жинайтын таргетіне ақша салдым. Мен тек қана 1 сағатқа 5.000 теңге салдым. Сәйкесінше мен 860 штук товар саттым. Экошубыны 860 штук саттым. Яғни мен уже маркетингтік стратегия жаздым. Таргетке ақша салам, оған видео түсірдім, оны таргетке қостым, одан мен стримға шықтым. Төртінші қадам клиенттермен жұмыс жасау. Сатып алушыларды ұстап қалу, тұрақты клиенттік базасын қалыптастыру бұл өте маңызды. Неге? Себебі сіз бір рет қана сатып қоюды ойлайсыз ба? Әлде бірнеше рет сатып, сол сіздің тұрақты клиентіңіз болғанын қалайсыз ба? Сіз клиентпен қарым-қатынас жасау арқылы сатылымды өсіруге өзіңізге көмектесесіз. Бұл өте маңызды фактор, себебі менің өзімнің бір воронка продажым бар да. Мысалға, маған адамдар бірінші келеді разбордан кейін табысын арттырып, оқуға келеді, ол оқудан кейін табысын арттырып, наставничествоға келеді деген сияқты. Яғни мен өзімнің клиентімді өзім нөлден бастап дайындап алам. Ең бірінші клиентім мысалға 5.000 теңгеге зарядка алатын болса, одан кейін ол 15.000 теңгеге Apple Watch алады. Одан кейін ол 25.000 теңгеге пылесос алады. Одан кейін ол монтоварка алады деген сияқты бір клиентім мен всегда ары қарай басқа клиентім болады. Неге? Себебі мен товар сатқан кезде міндетті түрде клиенттермен кері байланыс орнатамын. Яғни, саламатсыз ба Айгүл ханым, сіздің товарыңыз жетті ма? Қалай болды, сізге ұнады ма? Мүмкін енді ол экошубының размері келмей қалды ма, цветі ұнамай қалды ма да? Болады ғой енді әртүрлі моменттар. Ұнамаса да жауап берем. Кешіресіз, ұнамай қалды ма, размер бармай қалды ма, жарайды, онда оны сатып жіберсеңіз болады, бірақ сапасын көріп тұрсыз ғой. Сапасы мен айтқаннан да жоғары. Яғни товарыңыздың бір құндылығын түсіндіріңіз, қашып кетпеңіз. Ол товардың, мысалы, размерінің келмей қалуы, цветінің көңілінен шықпауы, ол қалағандай болмауы, это норма. Яғни бұл қалыпты жағдай деп қарау керек та. Сол үшін кері қарым-қатынас жасаудан қашпау керек. Енді товарын сатып жібердің, адаммен, клиентмен сөйлесіп отырсың. Келесі бір қадам, маңызды қадам деп айтайықшы. Бұл масштабтау және жүйелеу. Товарный бизнесті кеңейтуге жүйелі түрде келу. Себебі көп адамдар бір-ақ рет сатады да, уже соны қайталай алмайды. Мен осы бір-ақ рет экошуба сатқан сатылымды мен өзімнің шампунь бальзамдарында ай сайын, күн сайын қолданып отырмын да. Күн сайын 100-150 адамға өзімнің өнімін сатуыңа болады. Яғни мен бір-ақ рет қолдан тастап кеткен жоқпын. Соны масштабқа шығару үшін мен уже өзімнің складымдағы сағаттарға қолданып көрдім, кремдерге қолданып көрдім, тағы қандай бар.
посудаларға қолданып көрдім, ыдыс аяқтарға, сондай бір әртүрлі товарларымды пайдаланып көрдім. Егер сіздің бизнесіңіз дәл осылай жүйелі түрде жұмыс істемесе, ол өзі ұзақ өмір сүрмейді. Ал егер масштабтау үшін, жаңа нарыққа шығу үшін, сіз осы дүниені тұрақты жасауыңыз керек. Қазір экошуба сатсаңыз, уже сол клиенттеріңізге келесі айда екінші бір өнімді ұсыну, екінші өнімді тестлап көру, тест жасап көру, сатылымы арттыратын, пайдасы жақсы қалатын тағы бір товарды таңдау деген сияқты. Енді бізде қазір көктем келе жатыр, бұл кезеңде жаздық сырт киімдер жақсы өтеді, аяқ киімдер жақсы өтеді, жаз келе ма купальниктер жақсы өтеді, бассейндер жақсы өтеді, маржасы жақсы қалатын. Бізде болған 2024 жылдың жазында 2 күнде воркшоп жасадық. 2 күнде менің шәкірттерім 33 миллионға продаж жасаған. Кондиционер саттық. Кондиционерді ол кезде қаншадан саттық? Біз 11 мың теңгеден саттық. Оптым 11 мыңға алып, ол кісілер 35 мыңға сатты. Енді біз Қытайдан тікелей алып келгеннен кейін бізде оптым баға өте төмен болады. Ал нарықтағы бағасынан қымбат болмайды, наоборот, нарықтағы бағасынан сәл төмендеу немесе бірдей қылып ұстауға тырысамыз. Және клиенттерімізге сол нәрсені үйретеміз. Дәл осындай бір маржасы жақсы қалатын товарды әркез анализ жасап біліп отыру керексіздер. Кәсіпкерлердің осы миллионға жетудегі жиі жіберетін қателіктері бұл осы дұрыс ниша таңдамау, дұрыс товар таңдамау деп айтайықшы. Екіншіден, маркетингке көңіл бөлмеу, таргетке ақша салмау, болмаса TikTok стримге оқуға келеді бізге адамдар, онлайн, офлайн TikTok стримде оқиды да, мен стримге ақша салым керек па, не деп отырады. Мен айтамын да, пожалуйста, салмай-ақ қой онда. Күнде 2 адаммен, 3 адаммен отыр 2 сағат бойына. Тебе интересно? Если нет, онда бір хотя бы 1000 теңге сал. Саған бір 100 адам, 200 адам кіру үшін. Менің шәкірттерім болған 5000 теңге таргетке ақша салып, сол стрим таргетіне 33 мыңға дейін адам кіргізген. Яғни сенің эфирің интересный болса, дәл сондай адам кіруі мүмкін. Сол үшін екінші қателік ол маркетингке көңіл бөлмеу. Үшінші қателік бұл клиенттермен жұмыс жасамау. Егер сіздер осы 3 қателікті жібермейтін болсаңыздар, бизнесте тұрақты өсе аласыздар деп нақты айтылам, Алланың қалауымен. Себебі осы 3 қателік қана сіздің өсуіңізге кедергі болады. Жалпы, енді қараңыздаршы, алғашқы миллион табу үшін сонда не істеу керек екен? Ең бірінші сату жүйесін құру, өнімнің сапасын жақсарту және брендті қалыптастыру. Бұл енді өзіңіздің өніміңіздің сапасына жауап беру деп айтайықшы. Себебі бізде мынандай нәрсе болған, бір товар келді, паровой утюг. Ол бүкіл енді Бөкейханова 510-да тұрамыз ғой біздер, бүкіл складтарда 13 мыңнан сатылды да, жоқ, бүкіл складтарда 7 мыңнан сатылды. Бізде 13 мыңнан сатылды. Енді оны бәрі көреді, ол бір жерде тұрған склад болғаннан кейін. Олар маған келеді айтады, бізге келеді айтады, сіздерде қымбат екен. Мен айтамын, жарайды, сіз бүгін 7,5-тікін алып кетіңіз. Ертең сосын маған келесі деймін ғой. Дәл солай болады ғой, 7,5-тікін алып кетеді, өтектемейді, су ағып жатады, қосылмайды, бірақ болады. Келесі күні әкеліп тапсырады, менен алады. Яғни бұл товардың сапасының жақсы болуына қатты мән беріңіз. Бағасының арзан болуына емес, сапасына, өзіңіздің құндылығыңызға мән беріңіз. Яғни сізден бір товарды сатып алған адам екінші рет сатып алуына қаттырақ маңыздылық беріңіз. Бизнесті жалпы алға жылжытатын стратегиялар болады. Өзіңіздің құндылығыңызды білдіңіз, енді қандай стратегиямен сіз осы бизнесіңізді алға жылжытуыңыз мүмкін? Ең бірінші әлеуметтік желілерді пайдалану, яғни жеке бренд қалыптастыру деген сияқты. Сіздерге айтылған дүние. Тұрақты жарнама жасау. Міндетті түрде сіз көрермендердің көз алдынан кетіп қалмау керексіз. Үшіншіден, кері байланыс жинау. Отзыв деп жатамыз ғой, біздер клиенттерден міндетті түрде сұраңыздар. Пікірлерін қалай болды, сізге ұнады ма, жетті ма, уақытылы деген сияқты кері пікірді міндетті түрде алып отырыңыздар. Маркетингтік құралдарды пайдаланыңыздар. Жалпы, егер ал сіздің бизнесіңіз бар болса, оған дамытуға бір кеңестер берейінші. Жүйелі жұмыс істеуге кеңес беремін. Міндетті түрде инвестиция тартуға кеңес беремін, масштабқа шыға алмай жатырсаңыз. Және жаңа нарықта өзіңіздің орныңызды алу керексіз. Нарыққа бұл масштабқа шығу керексіз ғой, былайша айтқан кезде. Неге? Себебі сіз масштабқа шыққан сайын сіздің табысыңыз арта беретін болады. Сіз екінші бір мүмкіндікке ие болып бастайтын боласыздар. Сол үшін міндетті түрде кәсібіңізді дамытуыңыз келсе осы қадамдарды жасаңыз.
Енді бұл алғашқы миллион табудағы беріліп тұрған қадамдар. Егер сіздер оны жасайтын болсаңыздар, енді мен сіздерге ниша таңдау бойынша, тіпті алғашқы товарды таңдау бойынша, оны қалай жасау керек бойынша нақты ақпараттармен бөлісіп жатырмын. Білу бір бөлек, жасау бір бөлек. Сол себепті біліп қана қоймай, жасауға сіздерге кеңес берем. Бұл товарный бизнес дұрыс жүргізсеңіз үлкен табыс көзі. Мен айтып кеткендей, услугада, инфобизнесте таппаған табысты мен осы товарный бизнесте тапқан болатынмын. Сол себепті сіздерге қазірден бастап ойлаған кәсібіңізді, бизнесіңізді бастап кетіңіз дегім келеді. Бизнесіңіз бар болса, дамытуды бастаңыз дегім келеді. Егер видео ұнаса, жүрек басыңыз, каналға тіркеліңіз және өзіңіздің пікіріңізді міндетті түрде комментарийға жазыңыз. Одан бөлек, жалпы сіздің алғашқы миллионға жете алмай жүрсеңіз, қандай сұрақтарыңыз бар? Немесе қазіргі табысыңызды арттыра алмай жатырсаңыз, қандай да бір кәсібіңізде проблемалар болып жатырса, сұрақтарыңыз болса комментарийға қойсаңыздар болады. Келесі шығарылымды сол сұрақтарға негізделе отырып дайындайтын боламыз. Одан бөлек біздің каналдың спонсоры Queen Life компаниясы алғашқы өзінің комментарийін жазып, комментарийға өзінің инсайтын бөлісіп, және де достарымен осы шығарылымның сілтемесін сториста бөліскен алғашқы 3 көрерменге Queen Life компаниясының өнімдері сыйға тартылатын болады.